Қайырлы күн, құрметті көрермен. Сәлем, сәлем, достар. Сіздермен бірге бүгін тікелей эфирде Балапан телеарнасында жас ғалым бағдарламасы. Менің көмекші жүргізушім әрі шәкіртім Медеу Ақылбек. Және ең білікті ғалым, жас ғалым, менің ұстазым Мағжан Геройханұлы. Мағжан ұстаз. Ал біздің студиямызда тұрған жарық болсын, әр түрлі құрылғылар болсын, электр энергиясы арқылы жұмыс істейді. Дұрыс айтасың. Ал электр энергиясын ойлап табу үшін ғалым Томас Эдисон 10 мыңнан астам эксперимент жасаған екен. Аха, жақсы, жақсы. Мәліметтерің дұрыс, бірақ әлде кейбір нәрсе дұрыс емес. Мәселен, бұл жерде Томас Эдисон 10 мыңнан астам эксперимент жасаған, жасамаған ол мыңнан аса эксперимент жасаған екен. Сосын электр энергиясына байланысты емес, электр шамшырағына байланысты. Яғни ол мыңнан аса эксперимент жасап, соның нәтижесінде 1001-ші мысалға айтатын болсақ экспериментті сәтті өтті де электр шамын ойлап тапты. Сол электр шамын медеу біз бүгін жасап көреміз. Мәселен, ол мыңнан аса эксперимент жасаған болса, біз төртеуден төрт, үшеу жасап көреміз. Көреміз, қайсысы жұмыс істейді, қайсысы жұмыс істемейді. Соның арқасында электр тоғын, сонымен қатар электр құбылыстарын және де қарапайым шамшырақтың жұмыс істеу принциптерін үйренеміз. Жақсы. Онда кеттік. Жақсы. Енді бізге керек нәрселер ол осы столдың бетінде, бірақ та жұмысты бастамастан бұрын ең алдымен қауіпсіздік техникасын өте кетейік. Сені тоғырған ба өміріңде мысалы? Yeah. Аха, қандай? Қалай болды? Қат тұрған ба? Больницада болдың ба? Жоқ әлде ай дедің ба жайғаны? Жоқ, менде тоқ қатты ұрған жоқ. Аха, қалай болды сонда? Мысалы, мен теледидар қосқанда кейде тоғырады. А, мынандай тырс дегенде, иә? Аха, жақсы. Енді айтатын болсақ, неге ол ондай тоқ бізге қауіпсіз болып келеді? Себебі ол жерде тоқ күші өте аз. Біле кетейік, тоқ күші деген не және де кернеу деген не. Кәдімгі мынау тоқ көзі бізде розеткеде, кернеу қандай, білесің бе? Жоқ. 220 вольт. 220 вольт дегенді естігенсің бе? Көп қой, иә. Ол көп, жақсы. Ол, яғни, біз темірді алып, осы резеткеге екі саусағымызды тығу бізге өте қауіпті, жанымызға қауіпті, зақымдандырады, түсіндің ғой? Ешқашан дүйтуге болмайды. Ал неге, мысалы айтатын болсақ, тырс деген тоқ бізге ештеңке жасамайды, себебі ол жерде тоқ күші өте аз. Ал кернеу айтатын болсақ, сондай мынандай разряд болған кездегі 30 000 вольтқа дейін жетеді. Өте қауіпті. Енді қара, тақтаға сызатын болсақ, қане тақтаға сызатын болсақ, қара. Салыстырайық. Резеткеден 220 вольт. Кернеу U әрпімен белгіленеді. Қане? Кернеу U әрпімен белгіленеді ағылшын тілінде. Және де резеткедегі оның мағынасы 220 вольтқа тең. Келістік қой? Жақсы. Ал енді мысалы тақпа бағанағыдай сен киім шешкенде болмаса, теледидарға келгенде тырс ететін тоқ, оның кернеуі қызық 30 000 вольт шамасында. Қайсысы көп? Қайсысы көп? Төбеде 220 көп па, 30 000 көп па? 30 000. 30 000 көп. Онда неге мынау бізге қауіпті, ал мынау қауіпсіз? Білмеймін. Білмейсің? Жақсы. Себебі бұл жерде тоқ күші деген нәрсе бар. Адамға қауіпті тек қана кернеу емес, сонымен қатар тоқ күші. Оны мысалға айтатын болсақ, сарқырама өте жақсы аналогия жасайды біздің түсіндірмемізге. Мәселен айтатын болсақ, тоқты біз ойлайық ағып жатқан су деп. Иә? Мысалы, мынау бізде бір сарқырама дейік, су ағып жатыр осылай, иә? Осы сарқыраманың биіктігі айтайық шамамен 30 000 метр дейік мысалға. Иә? Биіктігі. Енді мына жерден кішкентай сарқырамамыз бар мынандай ғана. Бұның биіктігі 220 метр дейік. Иә? Бұл жерден бірақ көп су құлайды екен. Енді саған мынандай сұрақ, және де көрермендерге де бізге тікелей эфирден хабарлассаңыздар болады. Астана қаласының коды 7172, телефоны 95-55-49 және де 95-55-99. Хабарласыңыздар, жауабын айтып көріңіздер. Енді медеу ары қарай сөйлесетін болсақ, осы сарқырамадан бірінші кезде алатын болсақ, азақ су құлайды, азақ су құлайды. Елестет, сен міне мына жерде тұрсың, мынау сенсің мысалы. Түсіндің ғой? Саған су азақ құлайды тамшылап, саған алып кетеді ма ол су, алып кетпейді ма? Жоқ. Алып кетпейді, жақсы. Ал енді сен міне мына жерде тұрсың, сарқыраманың биіктігі 220 метр дейік, су ағып жатыр дейік. Бірақ су өте көп Сырдарияда сияқты. Бұл қауіпті. Бұл қауіпті, сен алып кетуі мүмкін, түсіндің ғой? Яғни бұл жерде кернеу деген ол былай айтқанда біздің сарқыраманың биіктігі, ал тоқ күші деген ол сол сарқырамадан құлайтын судың мөлшері.
Сондықтан бізге осы сарқырама биіктігі ғана емес, сонымен қатар қаншалықты су құлайтыны да әсер етеді. Сондықтан да, сен мысалы теледидарға келгенде тырс еткен тоқ, саған қауіпсіз, себебі ол жерден құлайтын тоқ күші кішкентай ғана. Ал мынау сарқырама, яғни розеткеге қолды неге су қауіпті, себебі тоқ күші өте көп. Сондықтан да ол қауіпті, түсіндің ғой? Иә. Жақсы. Енді қауіпсіз техникасын үйренген соң, ары қарай біздің эксперименті жалғастыратын болсақ, бізге қажетті бүгінге нәрселер. Бізде бүгін не бар? Бізде бүгін екі осындай стакан бар. Сонымен қатар мынандай сымдар бар, тоқ өткізгіш. Сосын адаптер, яғни тоқ адаптері. Біз 220 вольтпен жұмыс істемейміз, себебі жоғарыда айтылғандай ол кішкене қауіпті. Сондықтан адаптер осындай бар. Ескі ноутбуктың істемей қалғаны 220 вольтті 12 вольтқа ауыстырады екен. Сонымен қатар изолента, және де ең басты бүгінгі материал, бұл не? Бұл білмеймін. Білмейсің, жақсы. Бұл графит. Бұны кәдімгі біз қаламның ішіндегі, сабы, қаламның ішіндегі, яғни сабы болады. Соны тазалап алдық. Мынау да тура сондай графит, жай ғана қалыңдау болып келеді, егер қарайтын болсаңыздар. Сонымен қатар тағы да автокарандаш, яғни автоқаламның ішіндегі 0,5 мм-лі диаметрі графит сап. Yeah. Бұл да өте, яғни кішкентай. Енді ары қарай жалғастыратын болсақ, электр шамшырағы қалай жұмыс істейді? Принцип жұмысын білесің бе? Жоқ. Білмейсің бе? Онда ол жерде вольфрам қолданылады. Яғни, алмұрт тәріздес сіздер көрген болсаңыздар керек, кәдімгі, мысалы, шамды алатын болсаң, оның пішіні алмұрт тәріздес, е? Оның ішінде мынандай бір оралған сым тұрады. Ол сым вольфрам материалынан жасалған. Неге вольфрамнан жасалады? Себебі вольфрам электр тоғын өте жай өткізеді. Соның нәтижесінде ол қызады, және қызу барысында ысыйды да электрондарды бөледі. Сол электрондар бізге жарық ретінде көрінеді. Сондықтан ол біздің әлемді жарқыратады. Солай олар тапқан екен. Енді жасайтын болсақ, бірінші нәрсе, мынаны біз қолтырауын деп атаймыз. Ағылшынша alligator clips деп аталады, ал қазақша қолтырауын. Яғни неге аузына қарасаң өте ұқсайды, байқадың ба? Вот. Енді бұл жерден мысалға ең бірінші алып көрейік. Ең қалың стержін, яғни сабын алып көрейік. Вольфрамның. Бір жағынан қысамыз, және де екінші жағынан қысамыз. Жақсы. Енді осы маған саған көмегің керек болады, медеу. Сенің көмегің. Мына жерден қара сымды ұстап тұр. Мен мына жерден, және де екі, аха, жақсы. Ұстап тұрсың ғой. Енді осыны біздің осы скотч изолента арқылы бір-бірімен жалғап, байлап қатып қоямыз. Так. Мхм, осылай ұстай бер. Ұстап тұрсың ғой. Иә. Жақсы. Так, екінші жағына. Аха. Так, жақсы. Болды, жібере сал. Ұсталып тұр. Мхм. Ендігі мәселе, қара. Бұны тоқ күшіне қосу керек. Бізде мына жерде розетка тұр, соған жалғасақ болады. Алдымен мынау екеуін бір-біріне жалғайық екеуін. Екеуін, яғни аламыз да, бүйтіп бір рет айландырамыз. Айландырамыз. Сосын мынау қолтырауын арқылы қайтадан қосамыз бір-біріне жалғап. Жақсы. Сосын мынаны қайтадан бір-біріне бүйтіп жалғаймыз. Енді қара, осы жұмысты мынау розеткаға тығылу кезінде істеуге болады ма, болмайды ма? Болады. Болмайды. Жоқ. Иә, қауіпсіз техникасы бойынша барлық нәрсе өшіріле тұру керек. Тек қана барлығын дайындап, бір-бірімен байланыспайтындай жасап қойған соң, яғни изолента арқылы мысалы қазір жауып қоямыз сым темірлерді. Сосын қана қосуға болады екен. Түсіндің ғой? Иә. Yeah. Жақсы. Онда мынау екеуін бүйтіп бір-біріне айландырып, бірақ қоямыз. Міне осылай. Жақсы. Ендігі әне. Енді ары не істейміз? Енді міне қоссақ болады. Бірақ та байқап істеу керек. Байқап істеу керек. Кәне көрейік. Мысалы, ең бастысы. Мақ, киіп ал. Бұндайсыз болмайды. Себебі кейбір кезде мынау біздің графит ыстықтан атылып кетеді екен. Маған үлкен бір, сен кішкентай киіп ал. Графит ыстықтан еріп жатып атылып кетеді. Сондықтан байқау керек. Ал 1 2 3 кетті. Бақылаймыз. Аха. А бізде қазір бізге қазір хабарласып жатқан көрерменіміз бар екен. Біздің вольфрам сымымыз ысып жатқанда келесі сұрақты қояйық. Бізде мына жерде вольфрам материалы өте қалың болып жатыр, және де электр шамына мүлдем ұқсамайды. Қалай ойлайсыз, құрметті көрермен, неліктен? Сіздер тікелей эфирге хабарлассаңыздар болады. 99 95 49 және
бізге хабарласқан көрермен бар екен. А, біз және де бізге қояр сұрақ бар екен. Қане де тыңдап көрейік. Байланыстасыз? Алло, саламатсыздар ма? Алло, саламатсыз ба? Кеш, қайырлы күн. Есіміңіз кім болады? Қай қаладан хабарласып тұрсыз? Алло. Иә, байланыстас, айта беріңіз. Алло. Алло. Біз сізді естіп тұрмыз, айта беріңіз. Есіміңіз кім? Естіп тұрмыз сізді. Мен Астана қаласынан хабарласып тұрмын. Алибек па? Аха, жақсы, Алибек. Айбек. Айбек, танысқанымызға қуаныштымыз. Айта беріңіз, сұрағыңыз қандай? Тыңдап тұрмыз. Айбек. Иә, жақсы. Сұрағыңыз бар екен ғой. Мен сізге бір сұрақ қойын дегім. Аха. Айта беріңіз сұрағыңыз, Айбек. Біздің Айбек шамал сұрағын немен өлшенеді? Тоқ күші немен өлшенеді дейді. Өте орынды сұрақ. Рахмет үлкен сұраққа, Айбек. Енді сұрағыңызға жауап естідік. Енді сұраққа жауап беретін болсақ, тоқ күші ампер деген өлшем бірлікпен өлшенеді екен. Ол неге ондай? Себебі мына жерден өте дұрыс сұрақ қойдыңыз. Мына жерден біз айтатын болсақ, яғни сарқырамадан аналогия әкелетін болсақ, су ол метр кубта болмаса литрда өлшенеді, ал тоқ күші ол амперде өлшенеді. Ампер бізде қайдан шыққан? Ол атақты Луис Ампер, атын ұмытып тұрмын қазір, бірақ фамилия сол Ампер, соған байланысты қойылған екен. Ол ай деген әріппен белгіленеді, және де анықтамасы бойынша ол мысалы U бөлінген R, болмаса Q бөлінген Т деген сияқты формулалар арқылы табыла береді. Бірақ та өлшем бірлігі ампер. Сұрағыңызға үлкен рахмет. Енді мына жерде біз қайтадан шамшыраққа, шырағымызға келетін болсақ, бір иісті сезіп тұрсың ба, Медеу? Иә. Yeah. Жақсы. Ол бізде осы вольфрам күйіп жатыр. Вольфрамды күйдірмеу үшін мынаны шығарып қояйық. Ол күйе бастады, бірақ жана бастаған жоқ. Мынаны қолмен ұстайтын болсаң, өте ыстық. Қолыңды ұстама, жай ғана жақында, сол кезде ыстықты сезесің. Сезіп тұрсың ба? Иә. Yeah. Аха. Ол яғни ысыды, бірақ күйу температурасына дейін жетпеді. Бірақ та біздің сымдарымыз өте қатты ысып кетсе керек. Сондықтан өзі де қауіпті. Өзі де қауіпті. Бірақ біз тоқтан өшіріп қойдық. Сондықтан мынаны жай бүйтіп столдың сыртына шығарып қояйық. Аха, міне осылай. Келесі, одан сәл ғана жіңішкелеу екінші сапты алайық. Бұл да вольфрамнан жасалған. Осыны қыстырып көрейік қазір. Бұл жерде барлығы вольфрамнан. Барлығы да вольфрамнан жасалған. Иә. Yeah. Так, дайынсың ба? Иә. Yeah. Кеттік, онда бақылаймыз. Енді қара. Бұл ұсып келе жатыр. Ұсып келе жатыр, жақсы. Енді сіздердің сұрақтарыңыз болмаса, біздің қойған сұраққа жауаптарыңыз болса, бізге тікелей эфирде хабарласыңыздар. Бізге, жақсы, бізге хабарласқан көрермен досымыз бар екен. Сіз байланыстасыз. Алло, тыңдап тұрмыз. Есіміңіз кім? Қай қаладан хабарласып тұрсыз? Сәлеметсіз бе? Алло. Сәлем, досым. Байланыстасыз, тікелей эфирдесіз. Айта беріңіз. Сәлеметсіз. Аха, есіміңіз кім? Қай қаладан хабарласып тұрсыз? Алло. Иә, біз сізді естіп тұрмыз. Айта беріңіз. Мен. Аха. Сұрағыңызды қоя беріңіз. Алло. Алло. Сәлем, досым. Біз сізді тыңдап тұрмыз. Қалай сұрағыңыз бар? Аха. Бізде біздің байланысымыз үзіліп кеткен сияқты. Иә, мен де солай ойлаймын. Жақсы. Онда жалғастыра берейік. Мына жерден қайтадан келетін болсақ, мынау шыраққа ұқсайды ма? Иә. Ұқсай, жанып жатыр ма? Жоқ, әрі. Жанып жатқан жоқ. Мүлдем шыраққа ұқсамайды. Бірақ та ысыды. Қолыңда келетін болсаң, ыстық болды. Байқадың ба? Аха, жақсы. Сондықтан бұндай қалыңдықтағы вольфрам да жарамайды екен. Енді бұны алып тастайтын болсақ, жай ғана былай сыртқа шығарайық. Уау. Ысып кетіпті. Байқау керек. Әне. О, міне. Сездің бе, қара? Бу шыға бастады. Бу емес, ол жанып жатқан парафин. Сол парафинді байқау керек. Мынау ыстық. Сондықтан тоқта, кішкене кішкене суысын. Енді келесі ең жіңішкесі ол бізде міне осы вольфрам 05, яғни автокарандаштан алынған материал. Алып бір жағынан қыстырамыз. А, әлі де ыстық. Байқаңыз. Екінші. Жақсы. Енді бұл өте тез ысиды. Бізде студияда светті кішкене сөндіруге болады ма екен? Жақсы, студияда светті кішкене сөндіруге болмайды екен, онда біздің лампочка қатты жану керек екен шырағымыз. Келістік па? Жақсы. Жақсы. Кәне. О, сездің ба? Қара. Бұл көрдің ба? Бұл шықты. Көрдіңіздер ма? Жақсы. Бұл шығып жатқан себебі бұл парафин, яғни біздің графитті қоршаған парафин бірінші жанып кету керек.
Тағы да? Екінші рет. Әне. Так, жақсы, парафинді жандырып алдық. Енді бұны толығымен жауып тастау керек. Егер бұл ашық болатын болса, мен кішкене қысқартайын. Қауіпті бола ма? Жоқ, қауіпсіз болады. Бірақ та бұл жерде бізде екінші мәселе, от жану үшін не нәрсе керек? Бізге оттегі керек, бізге өз материал керек жанатын, және де искра керек, яғни жандыратын элемент. Бізде барлық мәселе бар бұл жерде. Сонда бұл жанып кетуі мүмкін. Енді біз оттегін алып тастайтын болсақ, яғни осы біздің стаканымызбен жауып қоятын болсақ, онда оттегі болмайды. Соның арқасында вольфрамымыз бізде жанып кетпейді. Енді құрметті көрермен, сіздерге сұрақ. Осы электр лампочкасы неге біз мысалы мынау қалың сапты қолдандық, одан жұқарақ сапты қолдандық, ештеңке болмады, бірақ ең жұқасын қолданғанда неге ол жана бастады, неге реакция бола бастады? Жауаптарыңыз болса, тікелей эфирге хабарласыңыз, бізге өте қызық сіздердің жауаптарыңызды тыңдаған. Енді мына жерден ауа ішіне түспеу үшін осы біздің изолентамен ішін орап тастаймыз, бірақ көңіл бөлу керек, біз мынау вольфрамды сындырып алыппыз. Байқадың ба? Иә. Эдисонға 1000 тәжірибе керек болды осын жасау үшін. Бізге де осыны жасау оңайлыққа түспейді, бірақ та біз тырысамыз. Аха. Енді мына жерден біздің қазір лампочканы жандырып көрейік. Лампочкамыз істейтін болса, онда сіздер оның жауабын түсінесіздер. Себебі бұл жерде қазір мына жерде кішкене аха, вот, міне енді біз деген үзіп жатырмыз, вольфрамымызды үзіп жатырмыз. Иә. Аха, үзуге болмайды. Эдисон атамыз ренішіп қалар, дұрыс жасамасақ. Себебі бұл оның бізге қалдырған өсиеті. Әне. Бұл да үзіліп кетті, иә? Жақсы. Ондай болса, бұл жерде бізде мынаның орнына басқасын алайық. Байқайтын болсаңыздар, бұл нелер, саптар өте-өте мынандай сезімтал, тез сынып кетеді, сондықтан жұмыс дегенде байқап істеңіздер. Нәзік. Ең алдымен қауіпсіз техникасын, екіншіден осы материалдармен байқау болыңыздар. Жабайын. Қане, үстінен жауып көрейік. Жайлап. Жақсы, қатты баспайық. Дәл осы тұрған жерінен біз изолентамен байлап тастайық онда. Келістік па? Иә. Жақсы. Міне осылай, және де ары қарай алып байлаймыз. Байлау себебіміз бізге ішіне ауа жібермеу керек, оттегі жібермеу керек. Сол кезде біздің вольфрам қызады, бірақ ешқашан күйіп жанып кетпейді. Жақсы. Бұл жерде электр кедергісі деген нәрсе бар, сондықтан да қалың бағанағы вольфрам саптары бізде жанбады, ал мынау жанып жатыр. Себебі бұл жерде кедергі өте үлкен. Біздің мынау 12 вольт, оны күйдіріп жандыруға қуаты жетпейді. Сондықтан да мысалы сен лампочкаларды байқайсың, кейбір лампочкалар 40 ватттық, кейбіреулері 60, кейбіреулері 100 ватттық. Сол сияқты. Қайсы энергияны көп талап етеді? Менің ойымша ең үлкені. Иә, дұрыс айтасың. Сондықтан 100 ваттықтарды мысалы жағып қоймайды. Аха. Ал сонда олардың ең нәзігі ол 40 ваттық. Соған міне бізде аналогия көреміз қазір жандырып. Қара. Әне. Бөлінді? Міне, істейді лампочкамыз. Бәрекелді. Әкелбесті. Жақсы. Сіздерге көрінетін болса, міне қарасаңыздар болады. Егер біздің мынау стакан төбесіндегі жабық болмағанда, бұл кішкентай ғана сап бұрында да күйіп кететін еді. Бірақ та оттегі ішінде аз болғандықтан, бұл жерде ешқандай күйіп тез күймейтін болады. Сонымен қатар шам шырақтар әртүрлі типке бөлінеді. Яғни іші инертті газдармен толтырады, болмаса вакуум жасайды. Инертті газ дегеніміз, медеу және де құрметті көрермен, ол реакцияға түспейтін газдар. Міне, бізде қарайтын болсақ, күйіп кетті лампочкамыз. Дәл осы себептен сіздердің де үйлеріңізде шырақтар күйіп кетеді. Себебі олардың істеу мерзімі белгілі уақытқа ғана арналған. Мысалға білесің бе, қанша уақытқа арналған? 40 ваттық лампочка. 40 ваттық шам, ол шамамен 1000 сағат, 1200 сағат былай айтқанда 40-50 күнге арналған екен. Қосылып тұра беретін болса. Ал егер қосып өшіре беретін болсаңыздар, онда ол тез күйуі мүмкін. Себебі қысады, және себебі ол тез-тез жанады, тез-тез өшеді. Сондықтан да тез күйіп кетеді екен. Иә. Жақсы, енді оларға тағы да бізге бүгінгі күнгі альтернатива бар. Ол электр энергиясын үнемдеуші шамдар. Олар газда жұмыс істейді, яғни газды қыздыру арқасында, соның нәтижесінде қайтадан да фотондар және электрондар бөлінеді. Соның арқасында біздің аудитория, осы кабинет мысалы жарқырайтын болады. Иә. Жақсы. Енді осы
сіздерге бүгінгі бағдарлама толыққанды шырақ жайлы ақпарат берді деп сенеміз. Үйде істеп көрсеңіздер болады. Егер ноутбук болмаса, онда құрылғыларыңыз болмаса, оны сындыратын мынандай батарейкалар алып қалсаңыздар болады. Мынаныңкі адаптердікі бұл 12 вольт. Ал крона батарейларының кернеуі 9 вольт. 9 вольттың өзі осы электр шамын жасауға жеткілікті болу керек. Жақсы. Енді осымен бүгінгі бағдарлама тамам. Қызық болды деп сенеміз. Саған қызық болды ма? Өте қызық болды. Жақсы, жақсы. Онда ұшам деген қанатқа дүние екен. Ұшыңыздар, әлемді көріңіздер, зерттеңіздер. Достар, естерінде болсын, білімді мұнды женеді. Қош, сау болыңыздар.